Дінмұхамед Қонаев кішіпейіл басшы есебінде танылды. Ол ертеменен коммунистік даңғыл мен Киров көшесінің, бүгінгі Абылай хан даңғыл мен Бөгенбай Батыр көшесінің қиылысындағы үш қабатты үйден шығып, алдыдағы үкімет үйіне қарай жайбарақат жұмысқа бара жататын. Қонаев сол үйде көп жылдар бойы тұрды. Тіпті Қазақстан КПОК-ның бірінші хатшысы болған кезінде де қаланың орталығында үш бөлмелі пәтері бола тұра әлгі үйде тұрды.